Сосын сүннетке бекем болу, Құран оқу деген өте жақсы нәрсе ғой. Бірақ біліп алыңыздаршы, құрметті бауырлар. Жақында имам Ғаззалидің, осы кейінгі Ғаззалидің бір кітабын оқыдым. Сол кітабында керемет бір сөз есіме қалып кетіпті. Адам ар ождандынан айрылса дейді, имам Ғаззали айтады. Адам ар ождандынан айрылса, ол кісінің Құран оқығаны, ол кісінің сүннет ұстанып, жаңа пайғамбардың жолын ұстандым дегеннің бәрі бекершілік деген сөз бар. Сондықтан құрметті бауырлар, дін пайғамбарымыз айтпақшы, иман мына жерде деп жүрегін қайта-қайта көрсеткендігі, ар ождан, жүректің пәктігі, тазалығы, жұртқа деген жаман ойламау, жұртқа деген уақыт беріп, кеңдік беру, бұның барлығы біздің дініміз талап ететін дүние. Жаңағыдай намаз оқу, ораза тұту, ол өзіңіз үшін жасалатын дүние. Оны жұртқа жасап, міндет қылуыңыз жақсы емес. Сондықтан бірінші орында адам өзінің жүрегін тазалау міндет болады. Бала тәрбиесі туралы, жанұя мәселесі туралы кеңестерімізді ғана айтамыз. Ал бірақ сол бала тәрбиесі туралы, былай деп мен тәрбиелеп атырмын, былай деп менің отбасында мынандай нәрселер бар деп мен оны бөлісуден өз басым қашамын. Себебі болашақты мен білмеймін қандай болатынын. Болашақта әр адам өзгереді. Мен де өзгеремін, менің балашағым да өзгереді, менің жанұям да өзгереді. Қандай өзгеріске душар болатынын білмеймін. Сондықтан мен мүмкін ертең бір қандай да бір белестен өтіп алғаннан кейін мүмкін балаларым есейіп өз-өзі үйлі жайлы болып кеткесін, бір әптен жанұя мәселесін бітіріп, 70-80-ге келіп, екеміз жаңағы жолдасыменен қаусап кемпір болып отқаннан кейін, мені былай тәрбиеледім, мені мынандай соны себебінен осындайға жеттім деп мүмкін айтармын. Қазір енді ондай айтатын дәрежеге жетпедік. Сондықтан мен тек қана дініміздегі нүктелерді, дініміздегі міндет, шариғатымыздың бала тәрбиесіндегі, жанұя мәселесіндегі міндеттерді айтып кетемін, сөз жәрдемін бере аламын, және де сол жөндегі психологиялық кеңестерді ғана айтамын. Бірақ өзім ол жерде тұрып алып, өнеге болу, үлгі болудан барынша қашатын себебім содан. Өйткені сол кейбір, мысалы, психологиялық тренинг өткізуші, кейбір сондай бір азаматтарды байқаймын, ұлымды былай тәрбиеле, қызыңды былай тәрбиеле дейді де, бірақ оны өзінің тарапынан айтады. Жаңағы мен былай тәрбиелеп жатырмын, міне мен осылай жасаймын жанұямда деп, ол жақсы шығар, бірақ ол уақытша болып қалуы мүмкін. Ертең сіз ой өзгереді, уақыт өзгереді, басқа өзгереді, сіз одан тайқысаңыз қалай түсіндіресіз, тағы да жаңа жолын түсіндіресіз ба? Сосын бір адам бүкіл халыққа өнеге болуы қиын. Тек қана ғылыми тұрғыдан және Алла тарапынан берілген бір нақты деректер болмаса, адам өзін жұрттың алдына шығарып алып, мен тұлғамын, менің артымнан еріңдер деген нәрсені мен өз басым құп көрмеймін.